Бастық ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Ассалаумы ғалекім. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Павлодар облысында көл бетіндегі қалың мұз жарылып, бір балықшы суға кетті. Төрт адам құтқарылған. Оқиға Екібастұз ауданының Солнечный ауылында болған. Облыстық жедел құтқару отряды қазір суға кеткен 50 жастағы балықшыны іздестіріп жатыр. Ал аман қалған 4 балықшы дәрігерлердің бақылауында. Бірақ ешқайсына медициналық көмек қажет болмады деп хабарлайды Төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметі. Суға батып кеткен балықшы табылған жоқ. Іздеу аумағы кеңейтілген. Куәгерлер көрсеткен жердің тереңдігі 2,5-3 метрді құрайды. Желдің қатты соғуы қиындықтар туғызып тұр. Іздеу жұмыстарымен құтқару отрядының 5 сүңгуірі айналысып жатыр. Батыс Қазақстан облысында ірі сауда кешендері мен ойын сауық орталықтарының ешқайсында өрт қауіпсіздігі сақталмай отыр. Бизнес нысандардың оқыс оқиғаларға әзірлігін жан-жақты тексерген төтенше жағдай мамандары осындай қорытындыға келді. Күні бүгінге дейін Орал және Ақсай қалаларындағы 55 сауда орталығының 25 тексеріліп, 613 заң бұзушылығы анықталған. Адамдардың қауіпсіз жерге шығарылу жолдарын жауып тастау, өрт дабыл құралдарының жұмыс істемеу секілді кемшіліктер көп. Қалған нысандарды тексеру сәуір айының соңына дейін аяқталмақ. Өрт қауіпсіздік шараларының орындау мерзімі 2 айға дейін уақыт берілген. Бұл 2 ай уақыт өткеннен кейін біздің тарапымыздан тағы да тексеріс жүргізетін болар. Орындалмаған жағдайда сот органдары арқылы нысандарға тағы да әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Нысанды тоқтатуға дейін құқық қолданылады. Ауғанстанның Бағлан провинциясындағы Пули-Хумри қаласында тағы бір жарылыс болды. Содырлар сайлаушыларды тіркеу орталығының маңында бомба жасырылған көлікті жарып жіберді. Шабуылдан 7 адам қаза тауып, тағы 10-ға жуық тұрғын жараланған. Куәгерлердің айтуынша опат болғандар балалар мен әйелдер. Лаңкестік әрекетті кімдер ұйымдастырғаны әзірге белгісіз. Айта кетерлігі, бірер апта бұрын ел билігі қазан айында парламенттік және жергілікті сайлау өтетінін мәлімдеп, сайлаушыларды тіркеу науқаны басталған. Бірақ Талибан радикалды қозғалысы саяси додаға қатысудан бас тартып, елдегі шетелдік әскерлермен күресін жалғастыра беретінін жеткізген. Естеріңізге сала кетсек, бұл бүгіндікке осы елдегі екінші лаңкестік әрекет. Бұған дейін Кабулда жойқын жарылыс болып, 30-дан астам адам қаза тапқан еді, тағы 50-ден астамы жараланған. Арменияда полиция шеруге шыққандардың жетекшісі Никол Пашинянды тұтқындады. Тәртіп сақшылары оны Ереванның Эребуни ауданында наразылық акциясына қатысып жатқан кезде қамауға алған. Бірақ полиция Пашинянды ұстамаған, тек шеру өтіп жатқан жерден күштеп шығарып жібергенін айтады. Бұған дейін Пашинян үкімет басшысы Серж Сарксянмен келісу жүргізіп, ол еш нәтиже аяқталған еді. Премьер-министр оппозиция өкілінің әрекеті бопсалау деп мәселені заңдық тұрғыдан шешуге шақырды. Бірақ Пашинян шеруді жалғастыра беретінін жеткізді. Еске сала кетейік, Армениядағы толқулар сәуірдің 13-ші күні басталды. Оған бұрынғы президент Серж Сарксянның премьер-министр лауазымына ұсынылуы себеп. Өйткені оппозиция Сарксянның басқаруы тиімсіз. Ол президент болып тұрғанда елдің экономикалық жағдайы нашарлап кетті деп, оның биліктен кетуін талап етіп отыр. Саналы ауылында жаңа балабақша қолданысқа беріледі. Оңтүстік Қазақстан облысының Арыс ауданындағы бұл құрылысты қолға алған меценат жеке кәсіпкер. Жалпы өңірде алдағы 5 жылда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 600 жоба жүзеге асырылмақ. Арыс ауданындағы саналы елді мекенде бұрын соңды балабақша болмаған. Бүлдіршіндер бақша үшін көрші ауылға қатынайтын. Осы бір жайтты ескерген кәсіпкер Фарида Есқайырова өз қаржысына балабақша тұрғызуда. 100 орындыққа лайықталған мектепке дейінгі тәрбие беру орны жаңа оқу жылында ел игілігіне берілмек. Қазір құрылыстың 70% аяқталған. Ал Арыс қаласына тұратын Мәулеш Абдукаримов 2 қабатты өз үйін ыңғайластырып, балаларға бақша етіп берген. Мұнда қазір 50 бүлдіршін тәрбиемен қатар білім алуда. Ғимараттың іші жарық әрі жылы. Ауласы да балақайларға арнайы жасақталған. Бізде енді сол балаларға сәл жеңілдік жасағанбыз. Бір 5-6 баланы семьяс ауыр балдарды төлемақы алмаймыз тегін. Одан қалды тағы да бір 10 шақты баланы 50% төлемақы төлейді, 2,5 төлейді айына, семьяс ауыр. Бір үйден 3 бала келетін болса, бір баласы бонус ретінде тегін қыламыз. Сонымен қазір бізде 50 бала толық бақшада келіп кетіп, тәлім тәрбие алып кетіп отыр.
Өңірді мемлекеттік жекешелік әріптестіктегі әсіресе білім, денсаулық сақтау, спорт, тұрғын үй, құрылыс, коммуналдық шаруашылық салаларында маңызға ие. Бұл көрсеткіш бойынша облыс республикада екінші орында келеді. Мамандардың пікірінше алдағы уақытта елімізде әлеуметтік нысандардың басым бөлігі жекеменшік басқаруларға беріледі. Бұл қызмет көрсетудің сапасын арттырады. Мемлекеттік жекешелік әріптестік нысандарында мемлекет оның инвестициялық шығындарын және операциялық шығындарын да қайтарып береді. Және басқарған үшін сыйақы береді, ол жекеше әріптестің табыстылығын қамтамасыз етеді. Осы биылғы жылға үлкен күрделі жобаларды жүзеге асыру жоспарланған. Олардың ішінде жаңағы онкологиялық орталық дейміз, және республикалық проектілерде бар, жаңағы Шымкент айналма жолдары дегендей. Мемлекеттік жекешелік әріптестікке шетелдік компанияларды қызығушылық танытып қана қоймай, жұмыс жасауда. Мәселен, түрік елінің кәсіпкерлері аймақта жол салып, медициналық мекеменің құрылысын жүргізуде. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Павлодарда аутизм, сал ауру және дауна диагнозы қойылған балалар ипотерапиялық көмек алады. Мұндай қызмет түрін қаладағы ат спорты клубы ұсынып отыр. Балалар мұнда апта сайын келеді. Өз әлемінде өмір сүретін аутист балаларды бөтен ортаға бейімдеу қиын болса, мұнда олар жылқы малына тез үйренускен. Бастапқыда тәтті беріп, сипаумен шектелсе, уақыт өте келе атқа мініп серуендей бастапты. Ипотерапияның сал ауруына шалдыққан балаларды сауықтыруда ықпалы зор. Атқа мінген бала денесін басқарып үйренеді. Олардың қимыл қозғалысы және сөйлеу белсенділігі артады. Ат спорты клубы осыдан 3 жыл бұрын құрылған. Қазір мұнда 15 сәйгүлік бар. Оның үшеуі балаларды серуендетуге арналған жуасаттар. Клуб қайырымдылық негізінде жұмыс істейді. Сондықтан науқас бала бағып отырған кез келген ата-ана келе алады. Но мы стараемся заниматься с детками особенными. Біз ерекше балалармен жұмыс істейміз. Сал аурумен ауыратын балаларда жиі келеді. Енді жетім балаларды осында келсек дейміз. Олардың жүзіндегі қуанышты көру қандай бақыт. Науқас балалардың бойындағы оң өзгерістерді көрген сайын жұмысымызды бұдан да жоғары деңгейге көтергіміз келеді. Жылқы санын көбейтуді жоспарлап отырмыз. Қалада көбінесе үйде отырады. Енді осындай балалар болғаннан кейін кішкене аурулары бар, соған қалай шипа болатынын біліп отырмыз. Енді жалпы негізі жылқы сол өте сезімтал жануар ғой. Осы балаларымызға әсер көп тиіп жатыр негізі. Жақсарып жатыр балаларымыз. Қазақстан 2015 жылы мүгедектердің құқықтарын қорғау туралы конвенцияны бекіткен. Халықаралық құжатқа сәйкес мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға бейімдеп, олар үшін қол жетімді орта қалыптастыруда еліміздің барлық өңірлерінде ауқымды істер қолға алынды. Алматылық тілшілеріміз қаладағы бірқатар нысандарда болып, кедергісіз аймақтарды көріп қайтты. Мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта қалыптастыру үшін ең бірінші қоғамдық көзқарасты өзгерту керек дейді Алматы қалалық мүгедектер қоғамының төрағасы Әли Аманбаев. Олар ауру емес, тек қоршаған ортаға бейімделмеген дейді ол. Соңғы уақыттағы Алматыдағы оң өзгерістермен бөліскен қоғам белсендісі алда атқарылар шаруа шаш етектен дейді. Карта жасайды дедік. Аэропортта не бар, қандай жаңағы сауда орнына бару керек, қиналмай барын, өздер таңлап, кинотеатр, парк, даже бір демесір қаттан қысы қай емханаларды қол жетімді сон жасап атырмыз, біздің сайтты тұрады. Алматы халықаралық әуежайында қоларбамен көтерілетін ыңғайлы пандустардан бөлек зағип жандар үшін жол сілтейтін дауысты сызбалар бар. Ал сөйлей алмайтын жандар тіркеу бөлімінде сурды аударма қызметін пайдалана алады. Қоғамдық ұйым өкілдерінің өтінішімен әуежайда қол жетімді бағада асхана да ашылыпты. Сондай ақ ерекше қажеттілігі бар адамдар үшін 7 арнайы жуынатын бөлме қарастырылған. Мына бәрі тиесі жақсы біледі. Бұрын тіреуші. Такие дни мы обслуживаем. Күніне біз 50-60 мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсетеміз. Жазғы уақытта бұдан да көп болады. Әуежайда амбулифт бар. Бұл тамыда елдер бойынша бізде ғана арнайы құрылғы барлық әуе кемесіне сай келеді. Қазір 14-15-ке хирургке жазылды. Қалалық 17-ші емханада 776 мүмкіндігі шектеулі жан тіркелген. Зағиптарға арналған тактильді тақтайшалар мен брайлер әдісімен жазылған кабинет нөмірлері қолжетімді жерде орналасқан. Алдағы уақытта сөйлей алмайтын жандар дәрігермен сурды аудармаш арқылы сөйлесе алады. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, тексеруден өткен 3000 әлеуметтік нысанның 1800-і қазір талапқа сай жабдықталған. Ал ескертуден нәтиже шығармағандар жазаланады.
нысандарды тексеріп, оларға өзіміз ұсыныстарды жазбаша түрде береміз. Егер жазбаша түрде ұсыныстарды олар жоймаған жағдайда, олардың материалдарын еңбек департаментіне жолдаймыз. Еңбек департаменті оларға әкімшілік штраф салуға, айыппұл салуға құқығы бар. Ол 50 айлық есептік көрсеткіштен 400 айлық есептік көрсеткішке дейін қамтиды. Қаладағы жаңадан салынған нысандарда мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайы ескерілген, ал ескі ғимараттарды қайта жарақтау әлі де жалғасуда. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы. Ақтөбе облысында 10 күннің ішінде 150 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Әлеуметтік аз қамтылған 87 отбасы материалдық көмек алды. 400 адам кәсіпкерліктің қыр-сырын үйрететін тренингтерге қатысып, 11 адамның бизнес жобасы қабылданды. Бұл халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету акциясы бойынша атқарылған жұмыстардың нәтижесі. Яғни арнайы құрылған жұмыс топтары ауыл елді аралап, халықтың талап-тілегін тыңдайды. Одан бөлек тәжірибелі кәсіпкерлер шеберлік сағатын өткізеді. Алға ауданына барған мамандар жеңілдетілген несие алып, кәсіп ашу жолдарын түсіндірді. Өткен жылы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша аудандарға 2 миллиард теңге бөлінсе, биыл тағы қосымша 2 миллиард теңге қарастырылған. Яғни бизнес бастауға мүмкіндік мол. Былтыр осындай шара жүргізілген болса, соның ішінде жұмысын бастаған кәсіпкерлерді біз көріп отырмыз. Және де осы аудандарда қандай жаңа тың жобалар ашуға болады, біздің облысымыздың қандай мүмкіндігі бар. Мысалы, жол бойында сервистер, кемпинг салу, бала даму орталықтарын аудандарда ашу, жаңа тауардың түрлерін нарыққа шығару. Не осы бойынша аудан кәсіпкерлерді кеңес алуда. Келген аудиторияда жас қыздар, жас аналар келіп жатыр. Олар бүгінгі семинардан бизнес туралы көп мәліметтер алып, өздеріне қалай парикмахерскийлер, салон красотылар ашу мүмкіндігі туралы біліп жатыр. Соған қоса жұмыс істеп жатқан мастерлерге және де келген тыңдаушыларға өзіміздің макияж жөнінде және шашты сәндеу үлгілерін көрсетіп мастер-класс өткіздік. Треви субұрқағы Рим қаласының коммуналды қызметіне былтыр 1 миллион 400 мың евро табыса келді. Мәңгі қаланы көруге келетін саяхатшылар осы субұрқаққа тиын тастауды әдет қылған. Тіпті мұнда жиналатын қаражат мұражайлардың көбісінің табысынан асып түседі. Ал ақша қайда жұмсалады? Ол туралы келесі сюжеттен білейік. Италия астанасында болған адам мына субұрқаққа тиын тастайды. Кей жорамал бойынша бұл 19-шы ғасырдың аяғында пайда болған дәстүр болса керек. Сол заманда неміс археологы Вольфганг Хильбик еліне қайтып бара жатқан әріптестерінің көңілін көтеру үшін осыны ойлап тауыпты. Егер субұрқаққа монет тастасаң, Римге қайта ораласың деген үміт бар. Біз тиын тастадық. Өйткені мұны бәрі істейді. Бұл бізге сәттілік әкеледі деп сенеміз. По-моему, бросают, во-первых, для того, чтобы... Осында оралу үшін тиын тастайды деп ойлаймын. Белгілі бір уақытта осы ақшаның бәрін сыртқа шығарады. Бұл үлкен қаражат, нақты қанша шығатынын білмеймін. Туристердің бұл ермегі бүгінде қалаға мол табыса келіп жүр. Жылына коммуналды қызмет 1,5 миллион евроға дейін жинайды. Бұл ақша қала меншігі саналады. Және субұрқақ түбінен ақша шығару ұрлық ретінде қарастырылады. Ал түскен бүкілік қаржы Каритас қайырымдылық ұйымына өтеді. Әр 2-3 күн сайын фонтаннан 300-дей келі монет жинаймыз. Негізінен бұл евро, бірақ түрлі өзге елдің де ақшасы бар. Тек қағаз ақша қабылдайтындықтан оны айырбастай алмаймыз. Сол себептен бірнеше мемлекеттің елшіліктерімен келісіп, монеттерді олардың көмегімен айырбастап жүрміз. Дүкенге келгенде тұтынушыларымыз өз карточкасын көрсетіп, азық түлік алады. Бұл дүкен Каритас ұйымы жобаларының бірі. Ол қайырымдылық мақсатқа тапсырылған және Треви субұрқағында жиналған ақшадан қаржыландырылады. Тұрмысы нашар 1,5 мың отбасы осында азық-түлікті тегін алып жүр. Бізге келетін жұрттың әдетте алғысы шексіз. Әрқайсысына 6 ай бой көмек береміз. Жәрдемге мұқтаж адамдар көп болғандықтан одан ұзақ қолдау көрсете алмаймыз. Ай сайын 200 евро мөлшерінде азық-түлік беріп жүрміз. Сондай субұрқақтан түскен ақша тегін асханаларға, үй күйсіз жүргендерді баспанамен қамтуға және өзге де әлеуметтік жобаларға жұмсалады. Мұнда тиын тастаған миллиондаған турист осылайша ізгі бастамаларға өз үлесін қосып жүр. Нұрболат Успайлы, Юлия Ганшар, Италия. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Арнамыз қосулы болсын эфирде. Қайта жүздескенше.